Арменияда әлемге әйгілі Герония радиооптикалық телескопы қайта іске қосылды. Соңғы рет ол осыдан 9 жыл бұрын қолданыста болған екен. Соның арқасында ғалымдар Армениядағы Арагацотна тауына шығып зерттеу жасауға мүмкіндік алды. Сфералық антеннаға ғарыштан келетін сигнал радио сәулелер арқылы айнаға, содан соң дәл осы құрылғыға жетеді. Осылайша санаулы минутта аспан әлемнің таңғажайып көрінісі ноутбукте пайда болады. Біз қазір ғарыштың дыбысын жазып жатырмыз. Оның қуатына қарап отырып, қандайда бір объектілердің бар жоғын анықтаймыз. Мәселен, жұлдыздар жарылысын анықтауға мүмкіндік аламыз. Қандайда өзгеріс байқалса, бірден тіркеп отырамыз. Мұндай құрылғының әлемде баламасы жоқ. Сондықтан күні-түні жұмыс істеп, талай ғылыми жаңалықтардың ашылуына септігін тигізері сөзсіз.